Азаматтарды жеке мәліметтерді сапалы қорғалуы тиіс, ал бұл деректердің жоғалуына не ұрлануына жол бергендер қатаң жазаланады. Қасым Жомарт Тоқаев цифрландыру жүйесін енгізу жөніндегі комиссия отырысында осылай деді. Жалпы президенттің бұл саладағы нәтижелерге көңілі толмай отыр. Цифрландыруға жауапты вице-министрлердің де жұмысын сынға алды. Цифрландыру қызметтерді офлайннан онлайнға ауыстырумен шектелмеуі тиіс. Президент мемлекеттік органдардың цифрлық трансформациясын бюрократиямен, сыбайлас жемқорлықпен және тиімсіздікпен күрес құралы ретінде қарастыру керек екенін айтты. Бизнес-сізде жалпы мемлекеттік цифрлық серпіліс жасау мүмкін емес, өйткені ірі компаниялардың бәсекеге қабілеттілігі цифрландыру деңгейімен анықталады. Мұндағы жағдайда мәз емес. Siemens компаниясының бағалауы бойынша отандық өнеркәсіптік кәсіпорындардың 80%-ында автоматтандыру деңгейі өте төмен. Яғни индустрия 2.0 деңгейінде. Естеріңізге сала кетейін, біз индустрия 4.0 дәуірінде өмір сүріп жатырмыз. Бұл аса ауқымды мәселе. Оның талаптарына тұжырымдамалық жағынан да, практикалық тұрғыдан да нақты әрі лайықты жауап беру керек. Цифрлық шешімдерді қолдаудың тиімді құралдарын ең алдымен өңдеу секторында кеңейту керек. Мемлекет басшысы еліміздегі интернет пен байланыс сапасын сынға алды. Байланыс операторлары интернет параметрлерінің бірін жарнамалайды да, шын мәнде мүлде басқасын ұсынады дейді президент. Маған берілген мәлімет бойынша тіпті елорданың өзінде сөз бен істің алшақтығы 40-50%-ға дейін жетеді. Бұл шын мәнінде тұтынушыларды алдау деген сөз. Мұндай өрескелдікті доғару керек. Үкіметке әкімшілік құрамды заңдық негізде бекітуді және мұндай заң бұзушылықтар үшін санкциялар белгілеуді тапсырамын. Біз үнемі Қазақстанның аумағы 100%-ға жуық интернетпен қамтылы деп айтып жүрміз. Кәнеки, мәселенің басын ашып алайық. Осы іс жүзінде расталған ақпарат па әлде жоқ па? Немесе ойымыздағыны шындық деп санаймыз ба? Кибер қауіпсіздігіміз де әлсіз. Былтыр ел бойынша 1,8 миллион кибер шабуыл анықталып бұғатталса, биылғы жарты жылдың өзінде 4,7 миллион шабуыл тіркелген. Қауіп әсіресе азаматтардың банктағы есепшоттары мүлкі мен әлеуметтік төлемдеріне келгенде еселене түседі. Сондықтан Қасым Жомарт Тоқаев жеке мәліметтердің сапалы қорғалуына баса мән беріп отыр. Нужно понимать, что формирование цифровой инфраструктуры... Цифрлық инфрақұрылым қалыптастыру мәселесі, оның қауіпсіздігіне деген жауапкершілікті қоса жүктейтінін түсіну керек. Яғни жеке мәліметтер құқықтық тұрғыдан да, физикалық жағынан да сапалы қорғалуға тиіс. Бұл мемлекеттік жүйелерге ғана емес, мемлекетпен тығыз интеграцияланған жалпы цифрлық экожүйеге де қатысты. Үкімет азаматтардың жеке деректерінің жоғалуына және ұрлануына қатысты жауапкершілікті қатаңдату жөнінде заңнамалық өзгерістер топтамасын әзірлеуі керек. Құрылыс пен жер қатынастарында да әлі де түйткіл көп. Техникалық, экономикалық негіздемелерді, жобалық сметалық құжаттарды және мемлекеттік сараптаманы әзірлеу кезінде қағаз құжаттардан цифрлық форматқа кезең-кезеңмен көшу қажет. Бұл жұмыстың орындалу мерзімін қысқартып қана қоймай, жемқорлықты азайтып, құрылыс құнын төмендетеді. Сондай Қасым Жомарт Тоқаев бизнес үшін жер учаскелерін таңдау және бөлу мәселесін толық цифрландыруды, жылжымайтын мүліктің бірыңғай мемлекеттік кадастрын құру және осы ақпараттық жүйені келер жылдың бірінші жарты жылдығынан кешіктірмей іске қосуды жүктеді. IT-да айтарлықтай жетістікке жету үшін білікті мамандар қажет. Сондықтан президент үкіметке IT кадрларды жаппай даярлауға жекеменшік IT мектептерді тартуды тапсырды. Ал цифрландыру ісіне жауапты әрбір вице-министр үшін нақты KPI әзірлеуді және олардың қызметіне қатысты ұстанымды қайта қарауды кадрлық құрамына баға беруді жүктеді. Альбина Әшім, Аршын Ахмет, президент телерадио кешенінің көмегімен, Қазақстан ұлттық телеарнасы.